Құрметті көрермен, жарнамадан оралдық. Әзірге шымылдық жабық. Белгіні жазып алыңыздар. Белгі Аяулымның қолында. Аяулым. Ақ батасын алу. Ата ананың ақ батасын алу. Балауса ханым, осы орайда айта кетсем, қош келдіңіз. Енді айтып отырсыз ғой, менің ата анам білмейді деген сияқты. Негізі ата анаңыздың бір ақ батасын алып келгеніңіз дұрыс па еді деп ойлаймын да. И қазір менде мынандай ой болып тұр. Мысалы, енді Саиданың баласы бар деген сияқты. Ертеңгі күні сол Саиданың баласымен бірге сіз асырай аласыз ба? Мен сізге қарап, мысалы, қазір ойлап тұрмын да, сіз асырай алмайтын сияқтысыз. Өйткені бізде Саида өте сондай бір әдемі, сондай бір сұлу қыздардың бірі да. И мен қазір, честно говоря, қимаймын сондай сұлу қызды сізге. Жоқ, мен асырай аламын ғой. Ең басты, ең басты менімен бірге қиыншылықта көрсетуді, көруге дайын болса да. Дайын болса болды. Бірақ енді дегенмен де ер азаматтың түріне қарап тұрып, сіз асырай алмайтын сияқтысыз деп айту орынсыз сияқты. Себебі сіздің кімнің қандай еңбекқор екенін қайдан білеміз біз? Шерхан жаңа сұрақ қояйын деп жатыр. Балауса ханым, кешірім сұраймын. Ақерке маған сұрақ қойған еді ғой, танымал болса, как там было, танымал или Танымал болған қарапайым? қалайсың ба деп, иә? Маған ол маңызды емес. Сосын самое главное для меня, чтобы ер азамат диванда жатпай, еңбекқор болғаны өте маңызды. Мен таңғалдырып тұрған нәрсе, Аяулым ата ананың ақ батасын алу маңызды дей ма? Ол ата ананың ақ батасын алу маңызды болса, сол кісілерге қызмет көрсету де маңызды болу керек емес па негізі деймін да Аяулымға. Жалпы жаңа енді санду, ойбу, ән Саиданың талғамына келіп тоқталайын дегенім ғой. Бойы ұзын, әдемі жігіттер ұнайды деді ғой. Саида, мен сенің талғамыңа келемін ба негізі? Сенің мінезің күшті. Жоқ, мен сенің талғамыңа келем ба? Мен бойым ұзын емес, түрім бір керемет красавчик емеспін. Жалпы келем ба негізі? Түрің қарауға болады, ну. Түсінікпен қарауға бола ма негізі? Жоқ, просто мынандай да, Балауса ханым, қанша жерден кейбір адамдар бар да, отношенияда бір сырттай қарайсың ғой, әдемі бір жігіттермен қарым қатынас құрып жүрген қыздар өздері көздеріне сорасы ағып жылап жүреді да сол жігіттердің артынан ше. Негізі ол түрге емес, адамның ішкі жан дүниесіне қарасаң, сен шынымен бақытты болатын адамсың да. Сол себептен сырт келбетпен, жаңағыдай Аяулым сияқты да, сыртына қарап бүйтіп томпишіп, сол үшін шешім қабылдаудың қажеті Жоқ, жоқ деп Шерхан, ойлаймын. сен де қыз әдемі болса қарайсың, әдемі болмаса қарамайсың. Жоқ, Мен жоқ, оның негізі түрге қарамаймын мен, вообще қарамаймын, фигураға да Қойшы, қарамаймын. Ақбота өте әдемі ғой. Әдемісі әдемі ғой, мен жаман деп жатқан жоқпын ғой. Енді жалпы айтып жатырмын, мен еш нәрсеге қарамаймын, жүрегім тартса болды. Және сізге де соған кеңес беремін дейсіз, иә? Жоқ, Балауса ханым, осы жерде айта Ал. кетейінші, жаңа түрге қарамай, мінезі деп жатыр ғой. Бұл сырттан бірінші келіп тұрған адам болғаннан кейін мінезін түсініп үлгере алмайды да. Ал мінезін түсіну үшін бір 4-5 күн таныстық керек, сондай әңгіме ғой. Мына жерде просто, мына жерде бір жерде отқаннан кейін мінезі жақсы ғой, түрі де болмаса деген сияқты қылып жақсы көріп қалып жатқан шығар Ақерке, мысалы, деп жатырмын да. Сол үшін бүйтіп қатты өйтіп айта бермесеңдерші. Мен, маған тиіп жатыр да мына әңгіменің бәрі, сәл біртүрлі болып қалып жатырмын мына жерде, кешіріңіздер, ойбай. Иә, Балауса ханым, орынбасарға сұрақ қойып кетейінші. Орынбасар, қош келдіңіз. Сіздерде енді мынау оңтүстік жақта салт дәстүрді қатты ұстанады ғой. Сіздердің жанұяларыңызда қалай, мысалы? Саида ондай нәрселерге бір дайын емес сияқты негізі. Орамал тарту, сәлем салу, келіндік жаңа жұмыстар деген сияқты. Сіздердің жанұяларыңызда енді қалай ол? Ең бастысы, ата енеге деген құрмет болу керек қой. Иә, бірақ бірге тұрмаймыз деп жатыр, енді бір қатты талап жоқ секілді, иә, Аян? Жоқ, мен жаңа жерде қалып кеттім. Ақеркеден сұрайыншы дегенмін ғой. Ақерке, сен Нұржанның нақты қай жеріне қарап ғашық болдың негізі? Соны айтшы маған. Жоқ, негізі ең басында мен енді бағдарламаны қарап келдім ғой. Сол кезде маған қыздарға деген енді қалай айтсам, қарам ара қатынасы ұнады, иә. Одан кейін енді мен оны, мен үшін, мысалы, Нұржан ең әдемі. Мысалға. Неге күлесіз, Ақерке? Зрениеңізбен Ақерке бәрі бетін жақсы ма? басып күліп жатыр. Әзіл ғой жалпы, Бірақ сұрақ мен қойып жатсыз ба? ойлаймын, менің ойымша, Ақерке бірінші іс әрекетіне қарап тұрған сияқтысыз сіз бәрібір де. Иә, бәрібір де маған оның енді Харизма деші, харизма. Мен қараған кезде ол айтты маған, сенің бұрынғы өмірің маңызды емес, қазір сен менімен бақытты болсаң болды деген. Енді бір қызға айтып жатты ғой сол кезде. Соны сіз өзіңізге елестетіп, маған айтса, жақсы болып кететін сияқтымыз деген сияқтысыз. Жақсы енді, бірақ Нұржан деген сымбатты жігіттеріміздің бірі, оған күлетін несі бар? Ал мен үшін сымбаттысыздар барлығыңыз. Әркімдікі өзіне ай көрінер көзіне дейді ғой. Енді Ақеркеңгі соған келіп тұр, енді қасында жүргеннен кейін үйреніп кеткен сияқты ғой негізі ше. Нұрдәулет. Деп айта салайын деген ғой. Нұрдәулет, сіз қиналып жүрсіз бе? Күнде қарап үйреніп кеткен сияқты дейді, сіз үйрене алмай жүрсіз бе? Жоқ, Ақеркен айтып жатырмын да. Енді жаңа Сәтдәулет айтып жатыр, сенің зрениеңнен проблема бар сияқты деп ше. Енді мен оны түсіріп жатқан жоқпын Нұржанды. Бірақ та енді басында Негізі Балауса ханым, Нұржан шынымен де бой десе бойы бар, түр десе түрі бар. Негізі, бірақ көбінесе мен ойлаймын, маған оның әзілдері ұнағандықтан, харизмасы ұнағандықтан ғашық болдым деп ше. Негізі Балауса ханым, өмірде де, мына да көптеген әдемі қыздарды көріп жатырық қой. Әдемілігіне бүйтіп қасына барасың, бірақ сөйлесе келе бір мінездері ұнамай қалады, әрекеттері ұнамай қалады да. Сол үшін бұл жерде әдемілік бірінші кезекте емес. Но қасына бару үшін қыз әдемі болған үшін қасына барған шығарсың енді. Жоқ, енді расымен рас айтасың, иә. Бірінші әдемілік деп бізде алдан қалатыр қой деген сияқты ғой. Андай ғой, адамды негізі түріне қарап нетпейсің ғой, ғашық болмайсың ғой, адам харизмасына, бір саған деген отношениясына, сол нәрсенің бәріне ғашық боласың ғой. И ғашық болған кезде ол түрі онша емес, бойы кішкентай болса да сен үшін идеал болып көрінеді да ол кісі ол кезде. Сол үшін де. Екеуіңізге не болып отыр бүгін? Аппақ болып киініп алғансыздар, бір жаққа барайын деп жүрген жоқсыздар ма? Күліп бір-бірлеріңізге тиісіп отырсыздар. Жоқ, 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 бұл сәйкестік деп ойлаймын. Себебі сәйкестік емес, мен бірінші келгенмін негізінде ше. Сол кезде біздің СММ маман түсірді ғой, біз ақ көйлекпен ше, осы немен, киіммен түсірді. Бір сағаттан кейін ба, Жанерке келген кезде осындай аппақ болып киініп келіпті. Сол кезде мен айттым, анау алдын ала мені көріп бір парный сияқты киініп келейін деді ма? Өзі ма? Иә. Мен таңертеңнен бері съемкадан жүрген адаммын. Мен осы киіммен жүрген бүгін. Сол үшін амал жоқ, киім ауыстыруға уақыт болмай өйстіп келе салған болатынмын. Жақсы, жай сұрап жатқаным ғой, екеуіңіз келісіп алған жоқ па Балауса екен деп. ханым, менде бір сұрақ бар еді. Сіз айттыңыз, что үйленгенсіз, бірақ екінші рет той жасау ойда бар ма сізде? Иә, иә, бар. Ойымда бар дейді, иә. Сіз той қалайсыз ғой? Иә, Саида? Негізі менде той болмаған. И мен жаңа ғана қыз ұзатуда болдым. Өте керемет дәстүрлер екен. Маған қатты ұнады сол қазақ дәстүрі. Дәстүр дейді ғой, иә, оны? Иә. Мен ана жерде қонақтармен бірге жыладым. Өте керемет дәстүр екен. Мне очень понравилось. Иә, қыз ұзатуға бүгін таңертең барып келдіңіз ба? Жоқ, кеше. Кеше. Жаңа ғана дегеннен кейін мен сіз жаңа сол жерден келіп отырмын екен деп отыр едім. Бірақ Саида, сіз өзіңіз ақ көйлек кимедіңіз ба? Тойда? Жоқ, кимедім. Кимедіңіз. Ондай болатын болса, енді, бәлкім ақ көйлек кигізіп, бір тойдың жасалғаны дұрыс деп ойлаймын қыз баласы үшін. Диас? Жоқ, мен жаңа ана түр жайлына қалып кеттім ше. Негізі осы нәрсенің точкасын қоя салайын дегенім ғой. Айтады ғой, Гүлзар әйел қауымына сұлулықсыз бақ қайда дейді. Шын сұлулық тереңдікте жатпай ма? Қайырлатқан кемесі талай ердің, саяз көлге шашылмайтын шұғылаң, тереңдігі жоқ әйелдің қорқу керек сыртқы сұлулығынан деп. Егер ол адамның сыртқы сұлулығы не керек, егер оның тереңдігі болмаса деп бір точкасын қоя салайын дегенім өтіп кетті енді. Иә, жоқ, бірақ өте жақсы айттыңыз. Нүктесін сіз қойдыңыз. Тағы да сұрақ қояйын деп жатқан қыз жігіттер бар ма? Сәтдәулет? Бәрі жақсы, Балауса ханым. Ешқандай сұрақ жоқ. Шымылдық ашылғаннан кейін қоя жатармыз деп ойлаймын. Онда мүмкін, Саида, шымылдықты ашармыз. Бір сұрақ бар. Ашамыз. Сұрағыңыз бар ма? Иә. Иә, қоя қойыңыз. Негізі адамның түр келбетіне қарау, ең бастысы жүрегінде иманы бар болса деп ойлаймын. Ең бастысы дейді, адамның түріне емес, ішкі жан жылуы бар болса, ол сол да жеткілікті. Өте дұрыс айтасыз. Ашамыз ба шымылдықты? Ашамыз. Жақсы, ендеше шымылдық ашылсын. I love you, baby. Жанымды тербеші, I need you, baby. Қасымнан кетпеші, I love you, baby. Сөзіме тек сенші. Жүрегімсің берілген. I need you, baby. Болшы тек менімен. I love you, baby. Let me love you. Baby. Шымылдық ашылды, жайғаса қойыңыз. Саида, әсеріңіз? Жақсы. Иә, жақсы деп жатыр. Садәулет. Енді қоя берсем болатын шығар. Саида, өзіңе қалай, ұнады ма негізінде? Шыныңды айтшы. Ұнады. Ұнады. Е, мен ойлаймын енді Орынбасар өте қарапайым, қазақтың кәдімгідей қара домалақ жігіті. Қош келдің, бауырым. Осындай өзіңнің күш жігеріңді жинап, біздің қызға келгеніңе саған мың рахмет. Енді Құдай қаласа, үмітін ақтап, жақсы таныстық күтеміз сенен. Саған кішкене, бауырым, өзің смелостің бар сияқты, сәл ашыла алмай отқан сияқтысың. Сәл уверенный болып, өзің сөйлеп, жаңағыдай өзің алға сөйлеп кетсең, бәрі дұрыс болатын сияқты. Орынбасар, сіздің әсеріңіз қандай? Саида инстаграмнан көргендей ме екен? Иә. Теледидардан көргендей. Әп-әдемі, көркем мінезді, сұлу. Иә. Ойыңыздағыдай? Иә, ойымдағыдай. Рахмет. Ау? Рахмет, говорю. Рахмет деп жатсыз ба? Иә, Тимур? Саидадан сұрағым келіп отыр мен, егер сіз қанша уақытта, қанша кездесуде өзіңіздің адамыңыз екенін или ұнатқан ұнатпағаныңызды біле аласыз. Одан кейін екінші сұрақ, егер осындай ажырасқан тоже адам келіп той жасауға қарсы болса, просто неге тұрып, тойсыз, бірақ просто бірге тұру керек болса, сіз оған қалай қарайсыз? Нормально қараймын, түсінушілікпен қараймын. Өзіңіз адамыңыз, адамыңыз емес Түсіністікпен қараймын екенін деп қанша уақытта білесіз, қанша кездесуде сіз ұнатқаныңызды, ұнатпағаныңызды білесіз? Мен адам тануды шынымен де білмеймін, Балауса ханым. Мен ойлаймын, что осы жерде шын келбеті, беті адамның ашылады. Иә, негізі Саида айтқан еді ғой өзі, мен адам танымаймын көбіне, сондықтан да осында келдім, жақсы жігіттер келсе, осы жерде сіз болып, біз болып, маған жар таңдасақ дегендей Саиданың өзі айтқан еді. Енді мен ойлаймын, бірақ Саиданың өзі сондай жүрегі таза, өте ақ көңіл қыздарымыздың бірі. Енді бәлкім әңгімелеріңіз жарасып кетер, бірақ жаңадан бері сұрақ қоямын деп отырған жігіт қыздар бар еді, иә, Жанболат? Не болды? Бәрі күшті, бәрі. Иә, енді мана шымылдық ашылған кезде бір түрлі болып қалдық та, Саиданың көңілінен бір жігіт шықпай қалған сияқты болып тұр да, андай бір жақсы деп андай қылып ше. Соны өзінен сұрайықшы, бір точно ұнады ма, точно ұнамады ма? Саиданың көңілінен келген жігіт шынымен де шықпай қалды ма? Енді әлде ұялып отыр ма? Сырласуға бара ма, жоқ па, барлығын жарнамадан кейін бірге білетін боламыз.